Бүгін оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің 85 жылдық мерейтойы жалғасын тапты. 1937 жылы негізі қаланған ордалы оқу орнының алдында ұстазға тағзым атты ескерткіштің лентасы қойылды. Шараға Қазақстанның халық жазушысы, осы шаңырақтың түлегі Мұхтар Шаханов және Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры Дария Қожамжарова арнайы келіп гүл шоқтарын қойды. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті 85 жылдық мерейтойына орай оқу орны ұстазға тағзым ескерткішін орнатты. Тарихы терең білім ордасында қасиетті қара шаңырақтың түлегі Мұхтар Шахановтың аудиториясы ашылып лентасы қойылды. Тәуелсіздікке ден қойып жүрген адамдардың барлығының жұлдыздары тек шындық биігінен, елдік ұлттық мүдде биігінен, рухани парасат биігінен, рухани әділдік биігінен, ең бастысы рухани шындық биігінен жарқырай берсін. Сол биікте барлықтарыңыз бас қоса беріңіздер. Әумин. Ұстаздардың шеберханасы мінекей педагогикалық университетіміз. Кешелі бері үлкен 85 жылдық тойды тойлап жатырмыз. Менің ойымша, бұл тарихи үлкен белес деп есептейміз. Педагогтардың алдында, ұстаздың алдында кім тағзым етпейді? Ал ұстаздың алдында тағзым ете білу, ол үлкен біздің Қазақстан мемлекетіміздің жалпы қазақ этносының бір тарихы. Алталаштың басы біріктірсе, ол төр мұғалімдікі. Олай болса, сол мұғалімді кішкентай ғана кезінен бастап, тәрбиелеп, оның барлық өзіңнің жүрегіңдегі, өзіңнің ішіңдегі ішкі гармонияңды осы біз жастарға беріп отырсыздар. Сондықтан да ең бірінші, мен Гүлжан Дәулетбекқызы, сіз басқарып отырған университетті үлкен мерекеменен, айтулы тарихи мерекеменен, мынау Әуезов атындағы оңтүстік енді бізді техникалық университет дейді, осы университеттің атынан шын жүректен құттықтағым келеді. Мұхтар Шахановтың биыл 80 жылдығы. Бала күнімізде Мұхтар Шаханов дегенде жарқыраған Танакөз поэмасынан жалындап үзінді айтатынбыз. Одан кейін Арал мен Балқаш проблемаларын көтергені, желтоқсан көтерілісін ақтау жолындағы әрекеті, Наурыз мерекесін қайтару жолындағы жұмысы, ана тіліміз үшін күресі, рухты өлтірмеу жолындағы күресі және Айтматов пен достығы. Шаханов дегенде осындай тізбек шығады. Сол азапқа төзе білу ғажаптың ең ғажабы деп жырлаған ақынның мерейлі мерекесі 80 жыл. Жылдығы өзі түлеп ұшқан қасиетті қара шаңырағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің 85 жылдығымен тұспа тұс келді. Бұл ой бұрыннан бар еді, бірақ биыл мынау тойдың аясында, 85 жыл тойдың аясында біз бірнеше іс-шара Мұхтар Шаханов ағамызға арнадық. Оның ішінде Шаханов оқулары, оған мынау бүкіл облыстардан үміткерлер келіп, Көкшетау облысынан, содан кейін Семей, Алматы, Атыраудан 21 біздің үміткерлеріміз келді. Ол өз мәресіне жетіп 5-ші желтоқсан күні жаңғыс шара өтті. Ал бүгін 236-ші дәрісхана. Мұхтар аға, бұл дәрісхана сіздің атыңызбен қойылып жатыр. Өйткені біз сізді сыйлаймыз, сіз біздің мақтанышымыз, сізбен мақтанамыз. Рахмет сізге келгеніңізге. Басшыларға жағымпаздық бұл кезеңде дара күш, содан ақын сымақтардың көбі туфли жалағыш. Шыншыл ақын болу деген азаптың ең азабы, сол азапқа төзе білу ғажаптың ең ғажабы. Шара соңында Мұхтар Шаханов оқуларын студенттер қалың көрерменге паш етіп, қойылымдар арқылы жеткізді. Олар өз таңдаулары бойынша Шахановтың екі шығармасын көпшілік алдында мәнерлеп оқыды. Одан соң ақынның өлеңіне жазылған әндерді шырқады. Ұстаздық қызметте шәкірттермен қарым-қатынаста ізгі ниеттілік, кішіпейілділік және мәдениеттілік бірінші кезекте тұру керек деп санайтын киелі оқу ордасы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің ұжымы студенттерді тәрбиелеу жолында әлі талай жемісті еңбек бегету ақиқат. Назгүл Батырхан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.